Қала әкімі Еркебұлан Баяхметовтың қатысуымен жыл сайынғы тамыз конференциясы болып өтті. Білім саласының жұмысын саралайтын айтулы жиын биылғы жылы білім және ғылым елдің тұрақты дамуы тақырыбында ұйымдастырылды. Мұнда сөз алған шаһар басшысы еліміздің дамуында әсіресе өскелең ұрпақты білім нәрімен сусындататын мұғалім мамандығының қадір-қасиетін тілге тиек етіп, олардың жетістіктерін де атап өтті. Барша ұстаздар қауымын мерекелерімен құттықтап, жүрекжарды тілектерін жеткізді. Позавчера, вы знаете, у нас Ростовская областная конференция прошла, на котором... Осыдан екі күн бұрын дәл осындай облыстық тамыз конференциясы жүзеге асты. Онда біздің қаланың мектептері, колледждері мен ұстаздар қауымы жоғары бағаға ие болды. Біз үшін бұл үлкен қуаныш пен жетістік. Әрі қарайда жұмысымызды жандандыра берсек, жақсы нәтижелерге қол жеткізетінімізге сенімдімін. Конференцияның мақсаты еліміздің біздің өңірдің тұрақты дамуы үшін жаңа оқу жылындағы білім берудің негізгі басымдықтарын талқылау. Себебі дарынды балалар мен жастар еліміздің зияткерлік және шығармашылық даму деңгейінің көрсеткіші болып табылады, деді шаһар басшысы. Пленарлық жиын жалғасы марапаттау рәсіміне ұласып, онда Степногорск өңірінің бір қатар ұстаздары қала әкімінің алғыс хаттарымен қошеметтелді. Содан кейін пленарлы жиында сөз алған білім бөлімі басшысының орынбасары Алтын Оспанова баяндамасын ұсынды. 2020-2021 оқу жылының қорытындылары жасалып, Степногорск қаласының білім саласындағы жетістіктері сөз болды. Сондай-ақ өңіріміздегі барлық мектептер IT сыныптарымен жабдықталып, робототехника кабинеттеріне ие екенін атап көрсетті. Сонымен бірге жиын жалғасында инклюзивті тәжірибені енгізудегі оңтайлы нәтижелер, қосымша ұлттық танымдағы ойындар енгізілетіні айтылып, биылғы оқу жылындағы өзгерістерге тоқталды. Биылғы жылғы тамыз конференциясында республика бойынша 70 секция, 400 спикер және миллион қатысушылар жұмылдырылды. Атаулы республикалық облыстық конференцияларды өткен жылдың нәтижелері, биылғы оқу жылына қойылып отырған мақсат міндеттер, жоспар мен өзгерістер жайлы айтылды. 2020-2021 оқу жылында Ақмола облысы білім саласының қызметі білім туралы заңға сәйкес жүзеге асырылды және білім беру жүйесін дамытудың 20-25 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасын іске асыруға бағытталды. Биылғы оқу жылындағы ерекшеліктердің бірі мұғалімнің жүктемесі 18-ден 16 сағатқа азайтылып, сабақ ұзақтығы 45 минутқа қайтарылды. Білім алушылардың оқу жүктемесі төмендетілді. Білім беру ұйымдарында қысқартылған оқу жүктемесі мен үлгілік оқу жоспарларын таңдау мүмкіндігі артты. Осылайша жыл сайынғы дәстүрге айналған тамыз конференциясы білім беру саласын саралап, 2021-2022 оқу жылына жаңа серпіліс берді.